Жалғастырайық, еліміздегі электр қуатының 70% көмір арқылы өндіріледі. Барланған көмір қорының біраз бөлігі Павлодар, Қарағанды облыстарына тиесілі. Мысалы, Қарағанды облысындағы 8 шахтада биыл 6 миллион тоннадан астам көмір өндірілмек. Осы орайда кенді өлкедегі 14 мыңнан аса шахтердің еңбек орасан. Шахтер күні қарсаңында Жандос Бақытұлы өңірдегі Күзембаев кен орнына барып, кеншілермен тілдесті. Нұргелді Қылышбаев кеншілер отбасында дүниеге келген, қосағасы тіпті әпкесі де осы шахтада еңбек етіп алды зейнетке шыққан. Жеті қат жер астына түсіп, тас қопарып, кен өндірген білікті маман өмірін өндіріспен байланыстырады. Ал қолы қалт еткен кезде әріптестеріне қазақ тілінен сабақ береді. Клетпен түсеміз, клетпен түскенде жер астының қысымы 600 метр тереңдікте түскенде қысым өзгеше болады. Шахта ауыр жұмыс болғандықтан шахтаға түсерде осындай тап-таза болып түсеміз, осылай лампамызды алып, бірақ шахтадан шыққанда өздеріңіз көріп тұрғандай осындай қап-қара болып, шан болып, кір болып шығамыз. Өйткені жұмыс ауыр, шан, ауасы жер бетінен басқалай болады ол жерде. Күзембаев атындағы шахта өңірдегі алдыңғы қатардағы кен орындарының бірі. Биыл мұндағы шахтерлар 1 100 000 тонна көмір өндіруді көздеп отыр. Тынымсыз еңбекпен табандылықтың арқасында жұмыстың 70% орындалып та қойған, бірақ қауіпсіздік нәтижеден де маңызды дейді. Бұл кеншілердің маңдай шамдарын қуаттайтын арнайы орны. Мынандай құрылғыларда шамдардан бөлік бейне бақылау камералары және кеншілердің қай жерде жүргенін анықтайтын арнайы құрылғы орнатылған. Бұның бәрін мына диспетчерлік талдау орталығында мамандар бақылап отырады. Одан бөлек оттегі деңгейі мен метан концентрациясын өлшеу жұмыстары да бар. Бұл жерде шахталарда орнатылған автоматтандырылған жүйенің толықтай нәтижелерін көруге болады. Мұндай талдау арқылы бізге барлық шахта мен кеншілердің жағдайын толық бақылауға мүмкіндік береді, қауіпсіздікті арттырады. Биыл өңірдегі 8 шахта 6 миллион тонна көмір өндірілсе, келер жылы бұл көрсеткіш 9 миллионға дейін жетпек. Жылдан жылға көмір өндірісінің көлемі артпаса кеміген жоқ. Өз кәсібіне адал жандар жанкешті еңбектерінің арқасында ел экономикасын еселеп қана қоймай, әр шаңыраққа жылу сыйлап келеді. Жандос Бақытұлы, Бекзат Сәбетұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысы.